Арыс қаласында болған төтенше жағдайға байланысты түлектер ұлттық бірыңғай тест қорытындысын апелляцияға дейін береді. Бұл туралы білім және ғылым министрлігінде бүгін өткен брифингте айтылды. Арыста ұлттық бірыңғай тестті қабылдаудың бір пункті бар. Ол қаланың нөмір бірінші мектебінде орналасқан. Арыс қаласы бойынша 779 түлек ұлттық бірыңғай тестті тапсыруға өтініш берген. Осыған дейін оқушылар 21-23 маусым күндері тест тапсырды. 772 түлек тестілеуден өтті. 24 маусым күні 9-да апелляциялық комиссия өз жұмысын бастауға ниет білдірген. Бірақ жарылыс салдарынан жұмыс тоқтатылған. Енді түлектер жағдай тұрақталған соң апелляцияға өтініш білдіре алады. Айта кетейік, комиссия мүшелерінің ешқайсысы зардап шеккен жоқ, құпияға жататын барлық құжаттар қаладан әкелді, құпиялық режимі сақталған.